Ауғанстандағы зорлық-зомбылықтан безіп, өзгелдерге қашып, 500 000 адам бұйыл отанына қайта оралды. Дені көршілес Пәкістаннан келген. Оған Кабул мен Исламабад арасындағы қарым-қатынастың нашарлауы себеп болды. Еске сала кетейік, жазда екі ел шекарашылары бақылау өткізу бекетінде атыс ашқан еді. Салдарынан 3 адам қаза тауып, бекет уақытша жабылды. Бұл аздай ауған елінің барлау қызметінің басшысы Пәкістан билігін тәртіптерге қолдау көрсетеді деп айыптады. Енді Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері отанына оралған босқындардың тағдырына қатысты алаңдаушылық білдіріп отыр. Өйткені қазір олардың көбісі өз елінде баспанасыз сенделіп жүр. Литваның парламент сайлауында шаруалар мен жасылдар одағы жеңіске жетті. Осы елдің орталық сайлау комиссиясы таратқан мәлімет бойынша жеңімпаз партия депутаттық мандаттың 56-сына ие болды. Осылайша олар 9 қазанда өткен бірінші кезеңнен кейінгі саяси маңыздылығын мықтап бекемдеп алды дейді сарапшылар. Ол кезде партия сеймдегі 19 орынды иеленген еді. Ал Литваның христиан демократтарынан қалыс қалған қазіргі билік басындағы социал-демократтар үшін орынды місе тұтып, оппозицияға кетуге мәжбүр болған. Ирак билігі Түркиядан өз әскерін елден әкетуді талап етті, бірақ ресми Анкара содырларға қарсы шабуыл бастап қойдық дейді. Жауынгерлер ел аумағына Бағдаттың рұқсатынсыз кірген, алайда тараптар арасындағы ауызбіршіліктің жоқтығы Мосулдағы ланкестерге қарсы әскери операцияға қауіп төндіруде. Түрлі мәліметке сай, бұл қалада 1,5 миллион бейбіт тұрғын болуы мүмкін. Америкалықтарды мұнай бағасынан көрі президенттік сайлау нәтижесі көбірек толғандырады. Мұнда саяси доданың басталуына небары 2 апта қалды, бірақ қазірден ақ үгіт-насихат жұмыстарына қанша қаржы жұмсалғаны белгілі. Мәселен, президенттікке үміткер Дональд Трамп 205 миллион доллар жаратқан, ал оның қарсыласы Хиллари Клинтонның сайлау қоры 516 миллион доллар. Қос партия шығымының нақты сомасы сайлаудан кейін жариялануы тиіс. Тайландта базарда жарылыс болды. Оқиға салдарынан бір адам қаза тауып, 19 адам түрлі жарақат алған. Белгілі болғандай жарылыс Паттани қаласында орын алды. Жарылғыш зат кеспе сататын дүңгіршіктің қасында жарылды. Оқиға салдарынан бір әйел ажал құшты. Қазіргі кезде ауданды тексеріп жатырмыз деп хабарлады жергілікті полицияда. Еске сала кетейік, осыған дейін жаз айында Хуахани, Суратхани провинциялары мен Пхухет курортында жарылыс болған еді. Ал 11 тамызда Хуахин қаласында 2 рет жарылыс болды. Салдарынан 4 адам көз жұмды. Облыста балаларына миллиондап алимент төлей алмай жүрген 100-ге жуық әке бар, олардың дені жұмыс істемейді. Мүлкі жоқ, бірнеше рет ескерту берілгенімен сот шешімін орындамайды. Кедергілер мен қиындықтарға қарамастан сот орындаушылары жұмысты әрі қарай жалғастыруға мәжбүр. Олар жыл басынан бері 4000 істі аяқтаған. Борышкердің бере жағын бір атқару өндірісі бойынша 700 000, екінші атқару өндірісі бойынша 500 мың теңге. Бұл борышкер бірнеше рет жаңағы бізден хат алды, төлеу керектігін, міндетті екенін біледі, әкімшілік жазаға тартылды. Қазіргі таңда өндіріп алушылардың біреуі арыз жазып, ішкі істер органына қылмыстық жауапкершілікке тарту үшін арызы жолданды ары қарай қарауға. Бүгін Ақтөбеде 9-шы бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өтеді. Қазақстан халқы ассамблеясы ғимаратында 40-қа жуық мекеме мен жоғары оқу орындары жаңа қызметкерлер таңдайды. Келушілерге Астанадан келген жұмыс тобы еңбек заңнамаларын түсіндірмек. Ақтөбе қаласында қазір жұмыс тобы жұмыс істеп жатыр. Қаланың ірі 50-ге жуық кәсіпорындары, өндіріс кәсіпорындарының басшылары мен осы лауазымды қызметкерлер ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізеді Қазақстан Республикасының еңбек заңнамаларына сәйкес. Қазір 40-қа жуық мекеме бізге 350-400-ге жуық бос жұмыс орындарын ұсынып отыр. Қызмет көрсету саласы, сауда, құрылыс мекемелері болады. Сонымен қатар 1-2 мұнай компаниялар бар. Енді осы және өзге де ақпараттар легімен 3w.rikatv.kz сайтынан оқып біле аласыздар.